Жалпы мына ораза деп отырмыз. Ораза деген не? Бұны не үшін ұстаймыз? Бұл ұсталу керек пе? Парз болған қандай дәлелдер бар оған парз екені? Осы туралы айтып кетесіз бе? Ораза күн шыққаннан күн батқанша ішіп жеуден тыйылу. Шариғи терминдік мағынасында Алла Тағала, яғни осы ораза айында бізді тамақтан, ішуден, жеуден және де өзіңнің ақ некелі жарыңа, әрбір ерлі зайыпты, түнгі төсек қатынасынан тыйылуды да айтады. Ораза кезде бұлар болмайды. Ал енді күндіз болмайды. Иә, ораза ауыз ашқаннан кейін Алла Тағала ішуге, жеуге өзіңнің некелі жарыңа қосылуға рұқсат етілген. Бұған дәлел енді біз аталарымыздың барлығы қастерлі ислам дінін ұстанып өткен ғой. Аталарымыз айтады, Алладан келген бізге Құранымыз, Құран біздің мәңгілік ұранымыз. Құран менен сүннетке бойсынсақ, жәннәт болмақ ақырғы тұрағымыз дейді бабалар.